ханымдар мен мырзалар, эфирде түнгі студия. Қарсы алыңыздар, Қайрат Әділгерей. Кеш жарық достар, кеш жарық ұлттық арнаның көрермендері, сіздерді келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Эфирде түнгі студия бағдарламасы. Менің әріптестерім Абат пен және Диана Қырықбай. Іске кірісейік. Сәлем, Қайрат, қалайсың? Сәлем, Диана, сені шын жүректен келіп жеткен жаңа жылыңмен құттықтаймын. Бүгін енді жаңа бағдарлама, жаңа күн, жаңа леп, енді жаңа жылда бір жаңа жаңалықтарың бар шығар, бар болса бізбен көрермендермен бөлісе отыр. Жоқ, жаңалықтан бұрын, Қайрат, есіңде ме? Мен саған бір сұрақ қойған едім. Арманың қандай деп? Сен бүкіл әлемді аралап, саяхаттап шығу деп жауап бердің. Ол рас. Жаңа жылда армандар орындалады, оны да жақсы білесің. Дәл сол арманның орындалатын мүмкіндігі келген сияқты. Сен мен жаңалығыма құлақ тұр. Ұлыбритания отбасы бүкіл әлемді аралап шығу үшін өздерімен бірге фотографты іздеп жүр екен. Тұрған, қыдырған, ішкен жеген суретке түсіру керек. Сонымен бірге қыдырасың. Мен дәл осындай бір жаңалықтың болатынын сезгендеймінше, мен негізі үнемі дайын тұрам. Қай мемлекетте неше күн боламыз ол жақта? Жоқ, не себепті сөмкеңді алып шықтың? Фотограф. Оның айлығы, білесің ба қанша? Қанша? 7000 евро. 2 миллион 900 теңге. 2 миллион 900 мың? Иә, сол себепті сен сөмкен емес фотоаппарат алып шығу керек едің. Кім? Асыл, берші фотоаппарат бар ма? 2 миллион 900 мың дейсің ба? Иә. Мен міне фотоаппарат бар. Мына қосу үшін қай кнопканы басады, Асыл? Мынаны, иә? Түсіру үшін қайсысын басамыз сонда? А түсіп болған фотоны қай жерден қарауға болады? Мен дайынмын негізі. Қайрат, енді сен ол отбасының қасына сүйіп тұрмайтын шығарсың жалтақтап. Жоқ, үйреніп аламын. Ол үшін сен өзімен бірге Асылды алып кету керексің фотографты. Бірақ енді, Диана, шынымен де бүгінгі бағдарламамызды бастамас бұрын, қонақтарымызды ортаға шақырмас бұрын. Егер де қолдарыңызда фотоаппараты барлар болса, дайын отырыңыздар, бүгінгі қонақтарымызбен міндетті түрде фотоға түсуге асығыңыздар. Себебі бүгін бізде қонақта өте сұлу да сымбатты талантты жандар. Бүгін бізде қонақта «Тыңда мені» атты әнге бірге дуэт айтып, сол әнге клип түсіріп келген Кәмшат Жолдыбаева және Қырғызстан Республикасының халық әртісі Мейірбек Атабеков. Қарсы аламыз! Сұлуда талантты сымбатты әншісі Кәмшат Жолдыбаева және Қырғызстан Республикасының халық әртісі Мейірбек Атабеков. Қош келдіңіздер, құрметіңіздер. Құрмет көшелеттеріңіз. Бәрекелді, студиямызға қош келдіңіздер. Мейірбек, Кәмшат, келіп жеткен жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылда жаңа табыс, сіздерге жаңа леп, жаңа бір идеялар, туындылар, шабыт тілеймін. Енді үстіндегі киімің өте тамаша, өзіңе жарасып тұр, Кәмшат. Мені білесің, мен... Мейірбектің тигрін қарасаңшы. Өзі де тигр болып отыр ғой. Өзі тигр ғой. Кәмшат, мен өзімде стилистикадан бір хабарым бар. Саған бірдеңе жетіспей тұр. Ол әрине сұлу да сымбатты талантты әнші қызымызға әдемі мынадай түнгі студиямыздың атынан гүл шоқтарын табыстауға рұқсат етіңіз. Мейірбек, саған гүл сыйлайын десем, бір жағынан ыңғайсыз болып қалар, жұрттар түсінбей қалып жүрер деп, саған да бір сый сияпат алып келдім. Мынадай бір әдемі конверт, ішінде өзімнің сый сияпаты, өзіңе керегіңді аларсың деген ниеттемін. Құрмет қошеметтеріңіз, Мейірбек Атабеков. Мейірбек,
байқадың ғой, қазақтар қонақ жай болады, құрғол қарсы алмаймыз. Иә? Солай емес пе? Өзіңе бір жақсы спортивка алып алшы. Мейірбек пен Камшат біздің бағдарламамызға жайдан жай келген жоқ. Бүкіл елді шулатып, жақсы жаңалығымен келді. Тыңда мені әні. Барлығымыздың көкейімізден шықты. Біреуіне ұнады, біреуіне ұнаған жоқ, біреу ашуланды, біреулер таңданды. Осы жайлы әңгіме қозғасақ, әннің авторы кім, кім жазды? Бір жыл өтіп кетті, иә? 2018-де шықты, 2019 жыл қазір. Жарты жылдай болып кетті. Иә, жарты жылдай болып кетті. Менде, мен жалпы қазір сол оқиғаны айтып бергім келіп отыр. Осыдан 2 жыл бұрын, тіпті 3 жыл бұрын, ініммен машинада кетіп бара жатқанбыз. Менің інім Мейірбектің сондай бір ең мықты жанкүйерлерінің бірі, музыкасы қосулы тұрған. Сол кезде маған өзі армандап, қиялдап келіп, Камшат, сен Мейірбекпен ән айтсаң ғой, дуэт, мә, мықты болатын еді деп. Сол кезде мен бір есімде қалып қойған. Сосын кейін мен ән керек болып, Мейірбекке бір хабарласқан кезім болды. Сол кезде маған әнін де ұсынды, кейін тағы да бір ән ұсынды, яғни дуэтке деп. Әрине, мен қуана қарсы алдым. Мейірбектің ол жайында өзінің айтатын бір оқиғасы бар. Бұған себеп не болғанын, кім болғанын. Әннің композиторы Мейірбек, сөзін жаздырған біз мына жақтан өзім айналысқан, Ықылас деген жігітке жаздырдық. Ал бейнебаянның сюжетін, оқиғасын біз Ернар екеуміз, режиссер Ернар екеуміз отырып алып ойластырдық. Я Нұрғалиевпен, яғни негізіне көбінде идея сол кісінікі болды, бірақ түрткі берген мен болдым. Осындай болсыншы деп, ол арғана өзі. Фантазияң жақсы. Қандай болсыншы дегенге біз бөлек тоқтала кетеміз. Жалпы қазақ-қырғыз бір туған дейді, қазақ елі менен қырғыз елінің осындай талантты жандары біте қайнасып бірге дуэт орындап, біздің елімізді шынменде бұл туынды таңғалдырып жатыр. Бағана Камшат айтып кетті, өзінің бір бөлек оқиғасы бар, Мейірбектің бұл жөнінде айтар деген. Қандай оқиға? Біздің оқиғамыз оқшаш еле. Камшат менен бізді шығармашылық таныстырды, байланыстырды айтсақ болады. Ошала репертуар бойынша қайырылған Камшат. Анан ошол WhatsApp арқылы танышып, сүйлесіп қалдық. Анан Камшатқа атайын өзім ұр шығарайын деп жүрген болшым. Атайын ұшол ұр шығарып атып, бірақ алыр дуэт ырдағынға тура болып қалды да. Дуэтке жақсы келді. Дуэтке жақсы болып қалып, анан Камшатқа мен өзім предложение қылдым. Камшат дуэт ырдағы десе, Камшат, ой, мен де соны ойланып жүргенмін деп айтты. Сөйтіп, анан дуэт ырдағы ырдап қалдық. Бұл ырда Бішкекте дағы менің достарым бар, інілерім бар. Диджей Тедми, Азамат Тақырбашов, ошол аранжировкасын жазған ошол балдар. Ошол рахмат айтамын. Оны өзім шығардым. Анан Камшат айтып отырады, менің жуайыма да рахмат. Ол жайлы біз қазір, иә. Жұбайы сәл кедергі болып тұрған. Жұбайын өте қатты жақсы көрем мен Мейірбектің мейірімді. Өте қатты құрметтеймін. Керемет, тамаша. Мен жұбайым өзі, жұбайым деген көп Қазақстандың ырчыларын таныт. Өзі жарымысы қазақ болады, ұлыты. Жармысы қырғыз болады. Анан үйден көп интернет арқылы қазақ ырчыларын қойып өзі ұғады. Тыңдайды. Ошол аялым арқылы мен көп әншілерді танимын. Өзгөчө Камшатты аябай жақсы көрөбүз. Камшатты әйеліңіз өзі ұсынды сізге, иә? Ауа, өзі ұсынды. Мен аялым аябай жақсы көрөм. Қандай мықты әйел. Камшаттың ұшул талантына, ұшул өзінің сұлулығына аябай сұқтанады деп айтсам болады. Сонда әйелің не деді? Мейірбек YouTube-тан мына әншіні қарашы, Камшат маған қарағанда әдемі екен. Жоқ, келіспеймін, Қайрат. Келіспеймін. Жоқ. Өйтіп, ол айтқаныңа келіспеймін. Өйткені Мейірімді мен танимын, көрдім, сөйлестім, таныстым. Мейірім өте тамаша, сұлу, өте жан дүниесі сұлу. Және де Мейірбек сияқты талантты әншілерге мен ойлайым, бұндай жұбайының қасында болуы бірден бір бақыт. Өйткені қолдау көрсетіп, шабыт беріп тұратын музасы Мейірбектің бүгінгі таңдағы ол Мейірім. Ей, бәрекелді. Енді Мейірбек айтып жатсын, ұсыныс тасталды Камшатқа деп. Негізі Камшат көп жерде ұсынысты қабылдамайды. Қаншама тіпті жігіттердің өзі мынадай сақинасымен келіп ұсыныс білдіріп жатады. Жалпы әнін беріп ұсыныс білдіріп жатады. Бірақ барлығынан бұл кісі үнемі қашқақтап, барлығынан үнемі
как бас тартып отырады. Енді ол басқа ұсыныс шығар. Сіз енді осындай әніңізді ұсынып, бейнеклип түсіруге ұсыныс жасағаннан кейін Кәмшат қолдағаны бұл үлкен бір жемісті нәтиженің бастамасы деп. Жарыққа шыға салысымен жаңа айтып отырмын ғой, көптеген көрермендердің ашуына тиді, біреуіне қатты ұнады, маған қатты ұнады десем де болады. Иә. Дәл сол бейне баяннан үзіндісін тамашалайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Одан кейін сұхбат деген. Анан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Бәрекелді бір байгидің трейлері сияқты расымен де. Шыны керек айта кетсін бола ма, бұл клипке дайындық өте қатты жүрді. Яғни көріп отырсыздар, Мейірбек арнайы дайындыққа барды, төбелесудің жолдарын үйретті. Яғни бұл үлкен еңбек. Қанша уақыт сүрдіңіздер? Жекечен екесін. Қанша уақыт сүрдіңіздер? Осы бейне баянды дайындап шығару үшін неше уақыт кетті? Екі күн. Екі күнде, иә. Мен бұл бейне баянды ең алғашқы көргенде бір киноның саундтрегі ме деп қалдым. Бір шиеленісті оқиғасы бар, соңы немен бітеді екен деп кәдімгідей клип емес, бір кино қарап отқандай сияқты болды. Шынында негізі мақсат сондай болды. Иә? Клип емес, кино істеу. Кино, кәдімгідей шынымен де. Кино клип болды. Кино клип болды, иә. Мейірбек, өзің Қырғызстанда өзіңнің әндеріңе осындай клиптер бар ма? Түсірілді ме? Бірінші төбелес. Тұңғыш бірінші жолы атады. Яғни өзің бұл жерде өзіңнің осы бұл жерде осы как Джеки Чан қатары бірінші жолы атады. Ең бір жетісі. Бір ана төбелесінде Джеки Чан қалып қойды. Вот Камшат менен Ернар Эко мені Джеки Чан көргісі келді. Анан мен атқардым. Иә. Бейне баянды түсіру оңай емес деп жатырсыңдар. Қай сәт ең қиын болды? Қай сәтті бірнеше дубльда түсірдіңіздер? Өзің үшін сүйіскен жер қиын болған шығар. Жоқ, жаңа сүйіскен. Отырма, осы концерт келген сайын осы да бір тақырыптар қозғалады. Өздерің ғой қозғап отырған. Жоқ, мен қозғамасқа болмайды ма? Сол үшін шақырып отырмын. Онда ғаламторды ашып қарасам, барлығы сол жайлы айтып жатыр. Енді әркім не көргісі келеді, соны көреді ғой біріншіден. Екіншіден, мен жалпы ойлаймын, бұл ең керемет туындыларымыздың бірі. Менің өнерімде де, мен өзім өнеріме жауап беремін. Мейірбекке де өте қуаныштымын. Осындай бір дүниенің қосылғанына. Жалпы ең қиыны осы төбелес кезі болды, иә? Ең қиыны төбелес. Иә. Мен басқаша ойлап едім. Жоқ, енді қалай... Сен үшін қиын шығар ол жақтар? Мен енді қалай деп айтсам екен. Шынымды айтсам, Мейірбекті қарап отқан кезде, неге осы Мейірбек өз ойнады, мен де әртісімін ғой, мен шақырса қайтеді осы клипқа деген сияқты ой туындады менде. Жалпы менде кейде ойладым да, осы Мейірбек қайта-қайта осы Кәмшат екеуінің сахнасында құшақтасып екеу. Сол кезде қайта-қайта Мейірбек тоқтап, өтірік күліп, қайта-қайта дубль жасатып берген сияқты ойладым жалпы. Енді мұндай сұрақтарды екеумізді отырғызып қойып отырған алғашқы жандар сіздер. Өйткені біздерді Мейірбекті де білемін Қырғызстанда біраз журналистер шақырған, мені де бұл жақта хабарласып шақырып жатыр. Бұл қашқақтаған емес ешқандай да. Өйткені мен тағы да айта кетем, бұл ең керемет дүниелердің, ең былай айтқанда достойный дүниелердің бірі. Ал жаңағындай махаббат сахналарын түсірген кезде сіздерге одан сайын артық айтам, бізде бәрі өте ашық. Яғни біз ешқандай да ешкімнен тығылғанда жоқпыз, өйткені Мейірім қасымызда болды, мына жақта менің жақындарым, келіншегі болды ғой, менің жақындарым қасымда болды. Яғни бұл, біз бұған кәсіби тұрғыдан қараймыз. Яғни это наша работа, профессия. Көбісі түсінбей жатады, мен айта кетейінші тағы да, мына Кәмшат сенің сөзіңе қосқым келіп отыр. Бұл жерде, бұл егерде кино болатын болса, бұл кино клип болғаннан кейін, бұл жерде Кәмшат пен Мейірбектің сомдап атқан рөлдері ғана. Бұлар актерлар, эстрада әртістері. Сондықтан да бұндай туындыны өнер үшін, өнер жолында жасап жатқан деп қабылдаңыздар деп айтқым керек. Маған мысалы бұл клип өте ұнады, Мейірбек. Шынымды айтайын, бұндай клипке екінің бірі
келе бермейді ше, шынымды айтайын. Бірақ сіздер сондай бір батылдық танытып, өте бір жақсы туынды жасадыңыздар. Mm-hmm. Сол үшін сіздерге ризамын. Сол үшін сіздерге құрмет, қошеметтеріңізді көрсетіп қойыңыздар. Рахмет. Сәт болды ғой, мысалы жаңа сахнаға жайлы әңгіме қозғап отырмыз ғой. Келіншегіңіз келіп, жоқ сен дұрыс ойнаған жоқсың, қаттырақ құшақта, кішкене мінезіңді көрсет деп айтты ма келіншегіңіз? Ұшынтып айтты. Айтты ма? Мен себеп дегенде жаңа Джеки Чанның рөлі маған оңайлы болды да. Бір күнде де үйреніп алдым. Камшаттың жанында ұялып тұрдым. Себептен Камшат өзі актриса қатары көп тартылып жүреді киноларға, опыт бар. Мен де бұл жағынан кішіне баяғы бірінші болып жатқандықтан кішіне тартынулар болды. Әрине, әрине. Бірақ мен аялым өзі келіп айтып отты. Сен кішіне тартынба, ұялба. Бұл сені атқарып жатқан рөлің. Мен тура түсіндім. Деп қолдап жатты. Қолдағаны кішіне мен үшін аябай жақсы бір дем болды деп айтсам болады. Әйелінің көзінше бірінші рет қой иә, сөйтіп қызды құшақтап аймалап отқаным. Деп ойлап ойлағансың ба? Ой, білмей. Камшат осымен төртінші десе. Шын айтайын ба? Шын айт. Бірінші болып жатыр. Бірінші. Бірінші болып жатыр. Шүкір, соңғы болсын. Ютуб желісінде «Тыңда мені» әніне түсірілген клип бүгінгі таңда осыдан мен бір екі апта бұрын қарағанда 3,5 миллионнан аса қаралымға ие болыпты. Иә. Yeah. Осының сыры неде деп ойлайсыздар? Сыры әр сол бейнебаянға қатысқан адам өзінің жанын берді. Сода. Яғни жан тәнімен кірісіп жұмыс істеді. Енді шынымен де Мейірбек Атабековті қырғыз елінде ол кісіні әнші деп біледі. Бірақ біз қазақ елі сізді композитор ретінде танимыз. Өйткені біздің қазақ эстрадасындағы жүрген, сахнада жүрген біраз жұлдыздар, Қайрат Нұртастың, Дастан Оразбеков, Айқын. Айқынның әндері, Нұржан Керменбаевтардың орындауындағы әндердің, репертуарындағы әндердің авторы осы композитор Мейірбек Атабековке бір құрмет қошеметтеріңіз. Мейірбек, шабытың тоқтамасын, саған творчестволық табыс тілейміз. Енді Мейірбек, бүгінгі студиямызға тағы да қош келдіңіз дегіміз келеді. Абат бэндтің солисті Қобат екеуіңіз біздің естуімізше кішкентай кездеріңізден, бала кездеріңізден доссыздар. Сонда да бір әдемі ән шырқап берсеңіз, бір шумағын мен Камшатты ортаға алып билесем. Диана, сен отыра тұрсаң бізді күтіп. Жарайды. Мен аяғым ауыр отыр, сол себептен мен билей алмаймын. Мейірбек, сізді Қобаттың қасына шақырамыз. When they all should
Бәрекелді, Ақтөбе. Браво! Ал, құрметті көрермендер, құрметті қонақтар, түнгі студия бағдарламасының дәстүрі бойынша біз келген қонақтарымызбенен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Ол үшін мен өзімнің әріптесім Елдос Бауырсақты шақырғым келіп отыр, яғни Бауырсақпен ойнама атты Айдарға кезек бергім келіп отыр. Құрмет қошеметпен қарсы алыңыздар. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Әдеттегідей студиямызға келген қонақтарыңызбен қызықты ойын ұйымдастыратын боламыз. Бүгін енді керемет жұп, керемет әншілер, Мейірбек, Кәмшат, қош келдіңіздер студиямызға. Енді сіздердің келгендеріңіз пайдаланып, біз де өзіміздің жұп жүргізушілерімізбен сіздерге қарсыласын қойып, бір ойын ұйымдастырғалы тұрмыз. Жалпы, Қайреке, ашуды басамыз, әлі басталған жоқ ойын. Жалпы ойын қиын емес. Мейірбек, Қайреке, сіздерге тапсырма билеу керек. Қара жорға бейін билейтін боласыздар. Енді ортада, бұл ортақ бейі, сондықтан да бірінші жігіттер билеп тұрады. Ал қыздар сол сәтте аржата тұрған домалақ шариктерді, доптарды, жігіттер билеп тұрғанда үстілерінде мынау киіліп тұрады. Осы стақандардың ішіне тигізу керексіздер дәлелдеп. Бақтырамыз. Кім қанша допты жинап стаканға толтырады, сол топ әрине жеңімпаз атанады. Түсінікті деп ойлаймын. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Онда Мейірбек. Қонақтардан бастаймыз. Біз қазақ деген қонақ жаймыз. Сондықтан бірінші Мейірбек, сіз қара жорған билеп тұрасыз, ал Кәмшат допты лақтырасыз. Барынша тосып алуға тырысайық. Ал, дайымыз ғой. Кеттік, бастаймыз. Жақындама. Мейірбек, қатты жақындама. Біреу бар. Екеу. Билейміз, билейміз. Мейірбек, қарамаймыз оға. Билейміз. Екеу бар. Мейірбек, сен бері қарай келесің. Олай болмайды. Араға шықсақтаймыз. Үшеу бар. Бар жоқ, 30 секунд береміз, Мейірбек. Үшеу. Мүмкін вальс билейміз осы сұрады жақсыпынды. Бесеу, жесеу бай. Кетші менің өмірімізге. 10 секунд. 9 секунд. О, бесеу. 6 секунд. 5. 4. 7. 3. 2. 1. Стоп. Стоп. Нөл, әлі де нөл. Алды бол әпкенде. Біреу, біреу бар. Екеу. Жайлы. Екеу бар. Қайреке, мұнау не? Қайреке, қара жоға білесеңізді. Кішкене бұлай бетінесеңізді. Үшеу. Олай болмайды. Үшеу. Төртеу. Төртеу, төртеу. Қайрат, сіздің миссия тек қана билеу. Билеп тұрай берейін ба? Иә. Тек қана билеу. 5 секунд. 4. Билеп тұрмын ғой. 3. 2. 1. Стоп. Тоқтатамыз. Қалтаймыз. Ол саналмайды ол уақыт. Сонда қанша болды сонда? Біреу, екеу. Төртеу. Ішіне тағы біреу түсті ғой. Бар, ол ішіне саналмайды. Біреуін жеп қойды. Ішінде тағы бар. Бесеу. Мақұл, бесеу. Есеп 8-де 5 жеңімпаз. Әрине, Мейірбек пен Кәмшат. Тамаша, бізге осындай тамаша көңіл күй сыйлаған әріптесіміз Елдос Бауырсаққа алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Қырғыз елінен арнайы келіп отырған қонағымыз әнші, композитор Мейірбек Атабеков және біздің сұлу да сымбатты талантты әншіміз Кәмшат Жолдыбаева. Өте қызықты тартысты ойын болды. Сіздердің жеңіп кеткендеріңіз болмаса, әйтпесе Диана екеуміз жақсы ойнадық, менің биім де ерекше болды. Жалпы басынан ойнаймыз ба десең? Тамаша, енді келген қонақтарымыздан әрине өздеріңіздің әдемі дуэттеріңізді. Тыңда мен атты әндеріңізді түнгі студия көрермендеріне паш етсеңіздер. Біз сіздермен қоштаспаймыз, құрметті көрермендер. Келесі кездескенше күн жақсы. Сау болыңыздар. Жаңа жылдарыңызбен! Thank you.
Сезімді сезіндім сені, сенімді серігім деп бім. Өменге тартты терің, төбіне батты кеме. Thank you.